қаңтардың 24-нен бастап Қазақстан Республикасының біріккен ұлттар ұйымының есірткі және қылмыс бөлімімен бірге Назарбаев зияткерлік мектептер жүйесі 12-14 жастағы балалар мен ата-аналарға арналған берік отбасы бағдарламасы іске қосылды. Бұл бағдарламаның жалпы мақсаты балалар мен ата-аналардың арасындағы қарым-қатынасты ең бірінші жақсарту және болуы мүмкін 7-8 жастағы мінез-құлықтардың алдын алуға байланысты. Бұл бағдарлама 7 сессиядан тұрады. 10 ата-ана көлемінде осы бағдарламаға қатысуда. Әрбір бейсенбі күні 2 сағаттық уақытта ата-аналар мен балалардың арасында осы берік отбасы бағдарламасы семинар-тренингі жүргізілуде. Бұл бірінші біздің ең алғашқы пилоттық бағдарламамыз. Әрі қарай өзінің нәтижесін жақсы көрсетеді деп ойлаймыз. Және жылда-жылда осы әрі қарай іске қосыла беруіне біз өте тілегіміз зор. Благодаря этим курсам я начала понимать, что я делаю неправильно в воспитании ребенка, что я делаю правильно. То есть это мне облегчает в общении, общение с ребенком, найти какие-то компромиссы. И я чувствую, я вижу, что у нас отношение друг к другу с ребенком поменялось очень даже здорово, в положительную сторону. Думаю, после окончания этого тренинга у меня будет, наверное, супер ребенок. Қазіргі кездегі балалардың тәрбиесіне өзімізден кететін бір қателіктерге біраз сұрақтарға жауап алғандай болдым. Бұл біздің көп ескере бермейтін күнделікті тұрмыста болып жататын оқиғалар туралы бізге біраз әдістемелік көмектер болды деп ойлаймын. Получить знания по взаимоотношениям в семье, я думаю, это неплохо. И действительно, мы это получаем. И получили много знаний. Я для себя выявила какие-то уроки, в которых где-то я неправильно обращаюсь с детьми, где-то неправильно к ним отношусь. Поэтому я очень благодарна этому тренингу, преподавателям этой сессии, этого тренинга. И я всем желаю, чтобы во всех семьях были взаимоуважаемые, любимые отношения между родителями и детьми. Отбасыда қалай жылы қарым-қатынас жасау туралы көп көңіл бөліп, айтып жатыр, түсіндіріп жатыр. Ол өте жақсы, бізге деген үлкен көмек ата-аналар ретінде. Менің ұлым тұңғышым болып келеді. Сондықтан кейбір жерлері өзімді мүмкін дұрыс емес идея қолдану мүмкін. Сондықтан бұл жерде көрсетіліп атқан әдістемелік сессия өте жақсы. Тиімді, әрине күнделікті өмірде біз баламызды кейбір жерлерін міндетті түрде деп қабылдаймыз. Енді осы сессия барысында анықтап, әрбір сөзімізге, әрбір жасаватқан ісімізге, баланың деген қарым-қатынасына, оған деген біздің қарым-қатынасына деген зейін қою пайда болды. Осыған дейін кейбір нәрселерге зейін қоймаймыз, өтіп кете береміз күнделікті міндетті қалып ретінде. Қазіргі таңда болып жатқан оқиғаларға күнде өзімізге саналы түрде сұрақ қойып, оған жауап алып, өзімізге деген жауапкершілігімізді көбірек мойындауға міндеттеп отырмыз.